Өткенге қарасаң, көз талады екен, жастығың үнсіз артта қалады екен. Көңілің жас болғанмен жүзің кәрі, уақыт өз өрнегін салады екен. Қартаю — бұл Алланың бұйрығы ғой, сақтасын тек кесірден ала бөтен. Сынаққа түсіп сүрініп құлау сағыңның сынғаны емес, сабақ алып қайта тұруға берілген мүмкіндік. Адамның бойындағы жақсы жағы ашуланып тұрғанда басылғаны, адамның бойындағы жаман жағы жақсылық жасағанда басынғаны. Өмірде осындай адамдар бар. Олар сенің иығыңнан сипап тұрып, артыңнан кір қолдарын сүртіп кетеді. Балаларыңызды байлыққа емес, бақытты болуға үйретіңіз. Сонда өскенде дүниенің құнын емес, құндылығын білетін болады. Адамдардың ішінде өтірікші, қу, ұятсыз, арам, сұм қиянатшылдар бар. Осылардың әрбірімен сипатына сай қатынас жасасаң, барлығында бар сипат бір басыңа жиналатынына күмәнің болмасын. Адамдар ешқашан өзгермейді. Тек оларды жақсы тани түсесің. Шын бет бейнесін көре түсесің де, ары қарай таң қалып өмір сүре бересің. Алла бүкіл нәрсені адамның ниетіне береді. Сүріп жатқан өмірің сол сенің ниетің. Жүрегіңдегі ниетті түзесең, өмірің түзеледі. Тойымсыз адам жегеніңді сөз етеді. Көңілсіз адам дегеніңді сөз етеді. Түгі жоқ адам бергенді сөз етеді. Тексіз адам кеткенді сөз қылады. Іріген ауыздан шіріген сөз шығады. Әйелдің 40 жамаулы жаны бар. Біреуге жұмбақ, біреуге ашық сандық секілді. Әйел жанын әйелдің өзі де түсіне бермейтін жұмбақ әлемі. Арманы орындалмаған адам жеткенді сөз қылады. Ашуға толы адам жеңгенді сөз қылады. Әйелдің мықтымын деп көрсететін бейнесі сырты ғана. Мықтылықтың ар жағында үлбіреген гүлден де нәзік жан дүниесі бар. Мықтылықтың ар жағында ешкімге көрсетпей нөсердей жауа кететін көзінің жасы бар. Мықтылықтың ар жағында көңілі жетімсіреп, тірек таппағанда өз-өзін қамшылайтын сырлы күші бар. Ақылы жоқ басқа адырайған көз бітеді. Дуасы жоқ ауызға судыраған сөз бітеді. Ешқашан өзіңді көзге, сөзге беріп қойма. Өзгелер сені жыққысы келсе де, ең әуелі өзіңді құлатпа. Сіз тыныс алғанда тек демаласыз, ал жақсы көргенде өмір сүресіз. Адамдарға жақсылық жасасаң, олардан жауап күтпе. Жақсылықты тек өзің үшін жасауың керек. Қиындықтарды қабылдау, оларды жеңу жолындағы үлкен қадам. Санаңды сабырлыққа үйрет. Ол сені талай жамандықтан құтқарады. Бақыт деген бастың амандығы, бауырдың бүтіндігі. Мына 5 күн тірлікте басқасының барлығы уақытша екенін біле жүріңіз. Мынау фәни жалғанда мінсіз адам болмайды. Бұл дүниедегі періштелер тек сәбилер. Айыбың мен мініңді өзің түсінбесең, санасыз болмағаның. Өзіңе әрқашан жақсы қара. Сен өзіңе қалай қарасаң, әлем де саған солай қарайды. Егер жақсы өмір сүргің келсе, жақсы адамдарды ізде. Ал жақсы адам тапқың келсе, жақсы сөйле, жақсылық жаса. Ақша қажет болса, бөтен адамдардан сұра. Ақыл керек болса, досыңмен сырлас. Ал саған ештеңе керек болмаса, туыстарыңа бар. Адамдардың арасында жоғалып бара жатқан 2 нәрсе бар. Біріншісі адамгершілік, екіншісі мейірімділік. Садақа Алланың ашуын басады демей ме? Мүмкін болып жатқан апаттың бәрі шығын шығарып садақа бермегенімізден болар. Бар бола тұра жоққа жанымыз ашымағандықтан болар. Қазақта шығын шықпай кіріс кірмейді деген нақыл сөз бар. Бұл сөздің түбі ысырапшылдыққа әкелетінін біріміз білсек,
біріміз білмейміз. Мал баланың шашуы дейміз де, шашылып той жасап шашыламыз. Жетпей жатса да біреуден асып түсуге тырысамыз. Шашу оңай, жинау қиын дегендей, той артынан қарызға бешемізден батып, етек-жеңімізді жинай алмай жатамыз. Ал бұл нағыз ысыраптың өзі екенін ұқпаймыз. Алла ысырапшылдықты қаламайды. Шығын шығару, садақа беру, кіріс кіру Алланың саған берер хайыры, сыйы екенін түсінейік. Өткенге оралуға болмайтынын білсек те, кейде сол күндерді жымиып еске аламыз. Себебі ең қымбат адамдарымыз, ең қымбат күндеріміз сол өткен шақта қалып қойған еді. Жақсы адам ашық сөйлейді, сөз тамырын қазып сөйлейді. Жаман адам сасып сөйлейді, өзгелерді басып сөйлейді. Шынында да біз тәкаппармыз. Кінәлі болсақ кешірім сұрамаймыз. Сағынсақ хабарласпаймыз. Көргіміз келсе қарамаймыз. Қорықсақ мойындамаймыз. Бұл жақсы қасиет емес. Саған бұйырған нәрсе сенің әлсіздігіңе қарамай алдыңа келеді. Ал бұйырмаған нәрсе мықтылығыңа қарамай сені айналып өтеді. Қиналып жүрген адамға жеті кеңес. Әр қиыншылық саған бір сабақ үйретеді. Осылайша сен мықтырақ боласың. Кейде жақсы затты жоғалтқаннан кейін артынан одан да жақсы зат күтіп тұрады. Барлығы уақытша, қазіргі қиыншылығың да бітеді. Сен оны жеңіп шығасың. Сен маңыздысың. Оны сезінбесең де, осыны естен шығарма. Сен әлемге керексің. Өзіңе қамқор бол. Дене мен эмоциялық қамқорлығыңды қорға. Сен өзің ойлағаннан да күштірексің. Алла әр нәрсенің мөлшерін белгілеп қойған. Бұл өмірде барлық нәрсе өлшеулі. Тіпті сенің қиыншылықтарының да мөлшері бар. Үнемі басыңда тұра бермейді. Бір кезде ол да кетеді. Тек үмітіңді үзбе. Өмір шындығы. 40 жаста білімдісің бе, жоқ па, айырмашылық болмайды. Білім алмаған әлдебір адамдар да көп табыс табуы мүмкін. 50 жаста көрікті мен көріксіз бірдей. Себебі қанша әдемі болсаң да, бұл жаста сен әжімдер мен қара дақтарды жасыра алмайсың. 60 немесе 63 жаста жоғары лауазымы бар да, лауазымы жоқ та бірдей. Зейнеткерлікке шыққаннан кейін тіпті қара жұмыс істеген қызметші де бастығына бұрылып та қарамайды. 70 жаста шағын пәтерде, зәулім үлкен коттеджде бірдей. Буындар әлсіреген, қозғалуың қиын болған кезде сыйысып отыратын шағын кеңістігің болса жеткілікті. 80 жаста ақшасы бар да, ақшасы жоқ та бірдей. Ақшаны жұмсағың келсе де, оны қайда жұмсарыңды білмейсің. 90 жаста ұйықтау мен ояну да бірдей болады. Таңертең тұрсаң, не істеріңді білмейсің. Сондықтан да тіршілікте ағайын бауырмен, нағашы жиендермен, әріптестермен, достарыңмен, көрші қолаңмен сыйласып, жай ғана тірі жүргенің үшін өмірден ләззат алып, тыныш өмір сүре білейік. Құрметті оқырман, видео ұнаса лайк басып, комментарий қалдыра кетіңіз. Және де арнамызға тіркеліп алуды ұмытпаңыз.